Тасқын судың салдарынан Батыс Қазақстан облысында 21 елді мекен қатынассыз қалды. Қазір соның 20-сында көлік байланысы қалпына келтірілді. Ал Шыңғырлау ауданы Ақтау ауылына апарар жол мамырдың біріне дейін жөнделмек. Жалпы ерген қар суы жергілікті маңыздағы 26 жолды бұзып кеткен. Осыған байланысты 72 учаскеде су өткізу құбырларын салып, кеңейту көзделген. Ал Жымпиты Қаратөбе жолының 102 шақырымында Қалдығайты өзеніне және Қоржын мен Ақтау ауылдарында көпір салу жоспарланып отыр. Жыл сайын су шайып кететін дамбы бар. Жолдың үстінен сол жерге қазір жаңағы жобалық сметалық құжаттамамен айналысатын мекемелер келіп санап жатыр. Және Қаратөбе ауданының Қоржын ауылына кіреберіс Жақсыбай өзенінен өтетін жолға жоспарлап жатырмыз. Сонымен қатар жаңа Шыңғырлау ауданының Ақтау ауылына кіреберіс жолын қалпына келтіру бойынша көпір құрылысын қарастыратын боламыз.